Баршаларыңызға қайырлы күн, менің алтын оқырмандарым, менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге өте дәмді, сочный болып шығатын қатпарлы самса дайындайтын боламыз. Бізге бөлме температурасындағы суымыз, бір қасық тұзымыз, бір дана жұмыртқамызды салып, тұзымыз ерігенше жақсылап тұрып араластырып алатын боламыз. Таза ыдысымызға дайындап қойған суымызды құйып, сетадан ұнымызды өткізіп, қатты қамыр илейміз. Осы самсаның ерекшелігі осы қамырында қатпарлы болып, әдемі болып, қытырлақ болып шығады. Видеомды соңына дейін көріп, қызықты, маңызды жерлерін жіберіп алмаңыздар. Маған каналыма тіркелмеген болсаңыз, маған тіркеліп, лайк басып, комментария жазып қалдырыңыздар. Сіздердің әр қолдауларыңыз мен үшін маңызды. Қазақша каналдың дамуына үлестеріңізді қосып, қолдап кетіңіздер. Менің каналым өте пайдалы, тіркеліп алыңыздар. Түрлі рецепттер бар. Іздегеніңізді міндетті түрде менің каналымнан табасыз. Менің каналым кімдерге арналған? Асхананы сүйетін қаншайымдарға, жаңа түскен келіндер болса, түрлі қолжетімді тағамдар іздеп жүрсеңіз, міндетті түрде менің каналымнан табасыздар. Қамырымызды салапанымызға салып қойдық. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Менде жылқы еті, жылқы етін мантыға турағандай етіп, төрт бұрышты кішкентай бөліктерге бөліп турап алатын боламыз. Өте дәмді, ерекше болып шығады. Меруерт асханасымен бірге жасап, жанұяңызды қуантып қойыңыз. Міне, біздің салмамыз, етіміз дайын болды. Енді 2 дана пиязымызды турап салатын боламыз. Осы самсаның құрамын описание бөліміне қалдырамын. Сол жерден қарап сіздер де жазсаңыздар, өте дәмді, ерекше, қатпарлы болып шығатын самсалардың бірі. Пиязымызды турап, етіміздің үстіне салып, жақсылап тұрып араластырамыз. Дәміне қарай тұзын, бұрышын салатын боламын. Менде тұздалған ет болғандықтан аз ғана саламын, сіздер дәміне қарай сала бересіздер. Зира салсаңыздар болады, өз қалауларыңызға байланысты. Жақсылап тұрып қолдың көмегімен араластырып алатын боламыз. Менде осындай қолдың майы. Сіздерге де кеңес беремін қолдың майын пайдалануға. Егер болмаған жағдайда сары маймен пайдалансаңыздар болады. Біздің қамырымыз тыныпты, екіге бөлікке бөліп, жақсылап тұрып тағы да илеп, екінші бөлігін жаятын боламын. Дөңгелек етіп, жұқа етіп жаямыз. Әдемі болып шығады. Меруерт асханасына тіркелуді, лайк басуды, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Қазақша каналды қолдап кетіңіздер. Күнде жаңа рецепт салуға сіздер мотивация бересіздер. Күнде жаңа рецепт, түрлі рецепттер салып отырамын. Мені бақылап, қолдап жүріңіздер. Міне, біздің бірінші қамырымызды жайып аламыз, дөңгелек етіп. Дәл видеодағыдай ерекше болып шығады. Видеомды соңына дейін көріп, қадағалап отырыңыздар. Барлық құпиялығы осы қамырында. Міне, дөңгелек етіп қамырымызды жайып алдық. Сары майымызды ерітіп, үстіне кисточканың көмегімен жағып шығатын боламыз, бір тегіс етіп. Екінші қамырымызды да дөңгелектеп жайып шығамыз. Алдыңғы бірінші қамырымыздың үстіне салып, одан үстіне сары майды жағып, шетінен бастап дөңгелектеп алатын боламыз. Дәл видеодағыдай жасасаңыздар, сіздердің Самсаларыңыз өте әдемі, жылтыр, қытырлақ болып шығады. Міндетті түрде менің каналыма тіркелуді, лайк басуды, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздердің әр пікірлеріңіз, әр қолдауларыңыз бізге мотивация береді, күнде жаңа видео салуға шабыттандырады. Маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Көбілеріңіз тіркелмей кетесіздер, міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Міне, біздің қамырымыз дайын болды. Осындай етіп дөңгелектеп алып, салапанымызға салып, тоңазытқышқа 2 сағатқа қалдыратын боламыз. Міне, қамырымызды тоңазытқыштан шығарып алдық. Осындай етіп пышақтың көмегімен кесіп аламыз, қалғандарын дөңгелектеп қоямыз. Дөңгелектеп алған қамырымызды оқтаудың көмегімен дөңгелек етіп, жұқалау етіп жайып шығатын боламыз. Дәл видеодағыдай қарап, мұқият сіздер де жасап, жанұяңызды қуантып қойыңыз. Міне, бір қасық салмасынан салып отырамын. Үйде жасаған самсаға не жетсін, өте тойымды етіп, салмасын молынан жасап, жақсы етіп жасаймыз. Сіздер де осындай қолдан жасап, дүкен сөрелеріне қойып сатсаңыздар болады. Кәсіп бастап кетсеңіздер де болады. Өте дәмді, ерекше болып шығады. Менің рецептіме міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Қамыры өте хрустящий, қытырлақ болып шығады. Дәл видеодағыдай үш бұрышты етіп бүктеп алатын боласыздар. Бір дана жұмыртқамызды жарып, ортасындағы сарысын бетіне жағатын боламын. Ақ уызын алып қаламын. Ақ уызы бізге керек емес. Жақсылап тұрып кескішінің көмегімен араластырып алып, самсамыздың бетіне жағып шығатын боламыз. Үйде болған болса, мак, кунжут сепсеңіздер болады. Мен екеуін де септім. Нағыз болмаған жағдайда сеппей пісіре берсеңіздер болады. Менің каналымды Қазақстаннан өзге елдер, Қырғызстан мен Өзбекстан көреді. Міндетті түрде сіздер тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қалдырыңыздар. Сіздердің әр қолдауларыңыз мен үшін маңызды. Міне, самсамыз әдемі болып дайындалып шықты. Осы самсамызды пешімізде 180 градуста 35 минуттай пісіріп аламыз. Әл пештің қыздыруы әртүрлі, сондықтан мұқият қараңыздар. Өте дәмді, сочный, қатпарлы, хрустящий самсалардың бірі болып шығады. Міне, әдемі болып пісті. Енді тәлімізге салып, әдемілеп дастарханымызға, отбасымызға ұсынатын боламыз. Міндетті түрде менің рецептіме жасауды кеңес етемін. Ас болсын. Келесі кездескенше сау саламатта болайық.